Кейбір дінсіздер: «Ғылым білім дамыған ғасырдамыз, неге әлі Құдайға сенесіңдер?» – дейді. Ғылым Аллаһты жоққа шығармайды, керісінше сипаттайды. Мына көзіміздің алдындағы керемет өнер туындысының шебер жаратушысын қалайша біз жоққа шығарамыз? Көрмейсің бе, кішкентай ғана дән топыраққа түскен кезден бастап ғажайып жағдай орын алуда. Тамырының шығуынан, сабағының жайылуынан, керемет хикметті жапырақтарына дейін инженерлік, архитектуралық, химия және физика ғылымы сияқты көптеген ғылымның көрінісі болған бұл жұмыстарды ақылсыз топырақ жаратты деп ойлайсың ба? Білім мен қалау болмаған су жаратты деп ойлайсың ба? Әлде сандырақтап өз өзінен болып жатыр деп ойлайсың ба? Меніңше, сен де ақылға кел, ойлан, қасарыспа, Аллах жоқ деп айтпа, мәңгі өміріңді құртпа.